бисмiллахи алейкум құрметті әлеумет бүгінгі жұма уағызымыздың тақырыбы адалдық жайында болмақ пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уасалям бір хадисінде былай дейді дін адалдықтан тұрады жанында тұрған сахабалар айтады біз ия расул уа алланың елшісі адалдық кімге болмақ деп сұрадық алла елшісі саллаллаху алейхи адалдық ең әуелі алла тағалаға кейін оның кітабына оның пайғамбарына және мұсылмандардың басшыларына және барша мұсылмандарға деп айтты деген хадисі бар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бұл хадисте адалдықтың ең әуелі алла тағалаға болатындығын айтып өткен аталмыш хадиске түсініктеме берген ғалымдарымыз былай дейді алла тағалаға адалдық деген алла тағаланы танудан алла тағалаға иман келтіруден алла тағаланың шариғатына мойынсынудан алла тағалаға тәуекел етуден алла тағаланың ешбір серігі жоқ екендігіне тек қана алла тағалаға жалбарыну қажеттігіне қатысты айтылған яғни бір мұсылман аллаға деген адалдығын көрсету үшін оған иман келтіруі тиіс жақсылықтың да жамандықтың да алла тағаладан болатындығына иман келтіруі тиіс алла тағалаға адалдықтың ең үлкені алла тағалағаң алла тағаланың түсірген құраны жіберген пайғамбары саллаллаху алейхи уасаламның сүннетімен жүру болып табылады алла тағалаға адалдық басыңа үстіскенде түскенде алла тағаладан жәрдем сұрау болып табылады күнделікті оқып жүрген намазымызда фатиха сүресін бірнеше мәрте оқимыз сол фатиха сүресінде мынандай бір аят бар біз тек саған ғана құлшылық жасаймыз және тек қана сенен ғана жәрдем сұраймыз дейді фатиха сүресінің осы аяты мұсылманның аллаға деген адалдығын көрсетеді алла тағалаға деген адалдықтың ең үлкен көрінісі алла тағала түсірген шариғатпен амал ету сол шариғаттың шеңберінде жүру тахуа болу Тақуа болу дегеніміз алла тағаланың бұйырғанын орындап тыйым салған нәрсесінен аулақ болу егер мұсылман кісі аллаға деген адалдығынан айнымаса алла да мұсылман құлына деген адалдығынан айнымайды мәселен егер мұсылман кісі алла тағаланың шариғатына берік болса аллаға адал болса алла тағала да оның өсіріп отқан бала шағасын және өзін әртүрлі апаттан бәле жаладан сақтайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам басқа бір хадисінде былай дейді сен алланы сақтасаң яғни алла тағаланың шариғатына берік болсаң алла тағала да сені сақтайды дейді хадистің екінші бөлімінде айтылған алла тағаланың пайғамбарына деген адалдық алла елшісіне адалдық дегеніміз пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды жанындай жақсы көру жанынан артық жақсы көру себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бір хадисінде былай дейді сендердің ешбірің мен оған баласынан әкесінен және адамдардың баршасынан сүйіктірек болмайынша ешбірің иман келтірген болып саналмайсыңдар дейді ғалымдарымыз бұған түсініктеме берген кезде былай дейді қараңыз пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам өзіне деген махаббатты әкенің балаға деген баланың әкеге деген немесе ер адамның әйеліне деген махаббатымен салыстырған яғни бір мұсылман кісі пайғамбар саллаллаху алейхи уасаламды өзінің баласын жақсы көргеннен артық жақсы көруі тиіс өзінің әке шешесін жақсы көргеннен артық жақсы көруі тиіс себебі пайғамбар мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи уассалям сіз бен бізге мұсылман әрбір пендеге алла тағалаға қалай құлшылық жасау керектігін көрсеткен пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға адалдықтың тағы бір көрінісі оның айтқанын орындап тыйым салған нәрсесінен аулақ болу пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама адалдықтың келесі бір көрінісі пайғамбары саллаллаху алейхи уассаламның аты аталған сәтте оған салауат айту пайғамбары саллаллаху алейхи уассаламға адалдықтың бір белгісі оның әрбір айтқан сөзін әрбір жасаған іс әрекетін өзіне үлгі тұтып сонымен амал ету алла тағала құран кәрімде былай дейді ей иман келтіргендер сендер үшін алла елшісінің бойында көркем үлгілер бар дейді сахабалар пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға адал болғандықтары соншалықты кейбір сахабалардың өмірінен бұны анық көруге болады мәселен абдулла ибн омар Анхума, омардың баласы абдулла сахаба алла ол кісіге разы болсын әкесіне де разы болсын тіпті пайғамбар саллаллаху алейхи уасалам сүннетіне беріктігі соншалықты пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жүрген көшелермен жүрген басқа көшелермен емес тіпті пайғамбар саллаллаху алейхи бұны ұстаныңдар деп айтпаса да кейбір сахабалар пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жақсы көрген тамағын қолдануға тырысқан сол тамақты ішуге тырысқан келесі хадистің бөліміне тоқталатын болсақ ал пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам алланың кітабы құранға деген адалдық жайында айтқан алланың кітабы құран кәрімге деген адалдық қалай басталады ең әуелі құран кәрімді алланың сөзі екендігіне ешбір күмәні болмауы тиіс және құран кәрімді үйренуге күш салуы тиіс құран кәрімді оқу соншалықты қиын дүние емес мәселен құран кәрімді оқуды кез келген адам бір ай мерзімінде меңгеруіне болады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бір хадисінде былай дейді құран кәрімнің әрбір оқыған әрпіне он сауап беріледі құран кәрімге деген адалдықтың бірі оны үйреніп өзгелерге үйрету пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бір хадисінде былай дейді сендердің ең жақсыларың құран кәрімді үйреніп өзгеге үйреткендерің құран кәрімге деген адалдықтың тағы келесі бір көрінісі құран кәрімнің мағынасын түсінуге тырысу мұсылман кісі қолынан келгенше құран кәрімнің мағынасын үйренуге күш салуы тиіс әрине кез келген адамның араб тілін меңгеріп құран кәрімді түсінуі мүмкін емес бірақ оның қазақша аудармасын оны білетін адамдардан барып сұрап алла тағала мен жайында не айтып жатыр алла тағала мына аятта не деп жатыр деп сұрауы тиіс бұл да бір адалдықтың көрінісі құран кәрімге адалдықтың тағы бір көрінісі құран кәрім оқылған сәтте отырып тыңдау қажет құран кәрімде былай дейді құран кәрім оқылған сәтте сендер ден қойып құлақ салып тыңдар тыңдаңдар бәлки алланың рахымына бөленерсіңдер деген аятта бар мұсылмандарға хадистің келесі бір қысымы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам адалдықтың мұсылмандарға мұсылмандардың басшыларына көрсетілетіндігі айтылған әрбір мұсылман өзінің басшысына бағынуы тиіс пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бір хадисінде былай дейді сендерге мен тақуалықты, тақуалықты өсиет етемін және бастарыңа құл келіп сайланса да құлға бағыну мен құлақ асуды өсиет етемін деп бір хадисінде атап көрсеткен демек мұсылман кісі шариғаттың шеңберінде өзінің басшысына деген адалдығынан таймауы тиіс мұсылман әлемінің әйгілі ғалымдарының бірі ахмет ибн ол кісіні алла тағала рахымына бөлесін бір сөзінде былай дейді егер мен дұғамның бір дұғамның қабыл болатындығын білсем мен ел басында жүрген басшының түзелуі үшін дұға етер едім егер ол түзелсе біраз іс түзеледі деп айтқан қанатты сөзі бар хадисте айтылған адалдықтың келесі бір түрі мұсылмандарға болуы тиіс алла тағала құран кәрімде былай иман келтіргендер бір біріне бауыр дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи басқа бір хадисінде мұсылман мұсылманға бауыр деп айтады мұсылман өзінің келесі бір мұсылман бауырына деген адалдығы мынандай жайттарда көрініс табады мәселен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи бір мұсылманның келесі бір мұсылманда алатын ақысы бар екендігін айтады мәселен олар мұсылман кісі сәлем берсе сәлемін алуға тиіссіз дүниеден өтсе жаназасына барып қатысуға тиіссіз ауырып қалса көңілін сұрауға барып тиіссіз мұсылман кісінің мұсылманға деген адалдығының тағы бір көрінісі мұсылман кісі келіп сізден насихат сұраса сіз оған насихат айтуға міндеттісіз мұсылман кісінің басына іс түссе ол істі қайғы бір іс түссе онымен бөлісуге тиістісіз мұсылман кісінің басына қандай да бір қуанышқа душар болса сол қуанышына да сіз бөлісуге тиістісіз бұл айтылып отқандардың барлығы мұсылманның келесі бір мұсылманға адалдығының бір көрінісі ғана демек әрбір мұсылман баласы ең әуелі алла тағалаға адалдық көрсете білуі тиіс яғни басына іс түскенде алла тағаладан жәрдем сұрауы тиіс мәселен күнделікті өмірде басына іс түскен кісі әуелі алланы еске түсірмейді өзінің жақын туыстарына телефон соғады ең әуелі солар еске түседі негізінде басына іс түскенде мұсылман кісі қандай да бір қиын іске душар болған кезде әуелі алланы еске алуы тиіс пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сахабалары былай дейді пайғамбарымыз саллалаху алейхи уасалам қандай да бір басына қиын іс түссе қайғыға тап болса пайғамбары салаллаху алейхи уасалам намаз оқуға асығатын дейді өмір әртүрлі кезеңдерден тұруы мүмкін кей уақытта қуаныш болуы мүмкін кейде қайғы да болуы мүмкін мұсылман кісі қуанған сәтінде алла тағалаға шүкір ете білуі тиіс қайғырған уақытында бұл алладан болған нәрсе деп сабыр ете білуі тиіс бұл адалдықтың көрінісі мәселен халифа омар ибн Абдул Азиз деген үлкен ғалым билеуші болған бұл кісінің Абдул Мәлік деген баласы дүние өткен кезде біреу келіп көңіл айтқан екен сонда әлгі омар ибн Абдул азиз былай деген екен бұл негізі біз бұрыннан күтіп жүрген ісет, басымызға келіп түскенде біз оны сол беті қабыл еттік деген яғни бір мұсылман кісі жақсылықтың жамандықтың тек алла тағаладан болатындығын білсе бұл шынайы адалдықтың бір көрінісі болмақ мұсылман кісі айтып өткеніміздей әрбір ісіне шүкір етуі тиіс мәселен алла тағалаға шүкір ете білу де аллаға деген адалдығының мұсылман кісінің адалдығының бір көрінісі себебі алла тағала сізді жаратты сізге ақыл берді ой берді он екі мүшеңізді сау етті көзіңізді көретін етті құлақты еститін етті сізге жүретін аяқ ұстайтын қол берді бұның барлығы алла тағаланың сізге беріп жатқан шексіз нығметтері алла тағала сізді бұдан бұның барлығының өтеуі ретінде сізден тек қана өзіне адал болуды яғни тек өзіне ғана құлшылық қылуды тек өзінен ғана жәрдем сұрауды талап етеді біздің ғалымдарымыздың кейбірі былай дейді негізінде адам баласы алла тағаланың берген нығметтерінің есебіне жете алмайды және оның есебін де бере алмайды мынандай бір риаятымыз бар мұса пайғамбар алла тағалаға былай деген екен дейді сен мені жараттың иманды да сен маған нәсіп еттің намаз оқуымды зекет беруімді де да сен нәсіп еттің мен бұлардың барлығына қалай шүкіршілік етемін деген екен алла тағала оған уақи етіп былай деген екен ей мұса сен енді хақиқи түрде ақиқи тұрғыдан сен енді шүкір деген яғни осының барлығын алла тағаладан екендігін мойындау алла тағаланың берген екен деген, берген дүниесі екен деген сезіне білу Аллаға тағалаға деген адалдықтың бір көрінісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям мәселен бір хадисінде былай дейді әрбір таң атқан сайын адам баласының әрбір буынына садақа беруі тиіс дейді басқа бір хадисте бұл буындардың санының үш жүз алпыс екендігі айтылған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ары қарай хадисін айтып былай дейді екі адамның ұрысып қалған адамның арасын жарастыру садақа біреуді көлігіне мінгізіп жеру садақа біреуді көлігінде тұрған кісіге жердегі затын алып беру садақа деген яғни біздің бойымыздағы әрбір мүшенің ақысын өтеу оған шүкіршілік ету алла тағалаға деген адалдықтың бір көрінісі яғни мұсылман кісі бұның барлығын сезіне білуі тиіс және алла тағалаға әрдайым адал болуы тиіс баршамызға алла әуелі аллаға адал болуды пайғамбар саллаллаху алейхи уасаламға адал болуды алланың кітабы құран кәрімге адал болуды мұсылмандардың басшыларына адал болуды және барша мұсылмандарға адал болуды нәсіп етсін келесі жүздескенше еліміз аман жұртымыз тыныш болсын